әлемдегі сәулеті мен сәні келіскен ерекше әрі ең биік ғимарат Дубайдағы Бурдж-Халифа. Биіктігі 828 метр. Ғимараттың құрылысына 4 миллиард ақш доллары кеткен. 164 қабаттан тұратын нысанның көрінісі көздің жауын алады. Іші тіпті керемет. Онда 304 қонақ үй, 904 жеке меншік үй, ірі сауда орталықтары, 2957 көлік тұрағы бар. 122 қабатында қала алақандағыдай көрінетін мейрамхана бар. Сәйкесінше ғимараттың коммуналды шығындары шаш етектен. Мысалы, мұнда күніне 950 мың литр су пайдаланылады. Бірақ шектен тыс жұмсалатын электроэнергиясының жартысынан көбін күн сәулесінен алады. Чехиядағы биші ғимарат. Прага қаласында орналасқан бұл мәдениет орны екі бөліктен тұрады. Соған сәйкес ғимарат Джинджер және Фред деп аталады. Тіп-тік тұрған жағы Фред болса, екінші бөлігі нәзік биші қыз Джинджер. Ал Джинджер Роджерс және Фред Астер екеуі де Голливудтың атақты бишілері. Ғимараттың маңайына жақындасаңыз, құдды бір қирауға шақ тұрғандай әсер береді. Сондықтан да қала тұрғындары бұл орында ұната бермейтін көрінеді. Бірақ туристер әдейі іздеп барады. Бильбаодағы Соломон Гугенхейм мұражайы. Әлем елдерін тамсандыратын мәдени ошақ титан, шыны және құмтастан тұрғызылған. Бір жағынан қарағанда ғимарат судың ортасында тұрған алып кемеге ұқсайды. Ал екінші жағынан көз салсаңыз, бір жарған лотос гүліме дейсіз. Мұражайда түрлі жанрдағы өнер туындылары топтастырылған. Десе де келушілердің көзі алдымен музей маңындағы үлкенді кішілі мүсіндерге түседі. Ең әдемісі 13 метр биіктіктегі күшіктің бейнесі. Ол толықтай тірі гүлден жасалған. Барселонадағы Саграда Фамилия шіркеуі. Бұл ғимараттың интерьері геометриялық заңдылықтарға орай жасалған. Дөңгелек терезе, эллиптикалық витраждар, гиперболаға ұқсас күмбез, көптеген жұлдыздар және сатылар секілді детальдар шіркеуді ерекше етіп тұр. Ең қызығы, оның құрылысы 19-шы ғасырдың аяғында басталып, әлі күнге дейін жалғасып келеді. Оған себеп құрылыста қолданылатын тастарды қажетті формаға келтіріп қашаудың көп уақталуы. Соған қарамастан Испания билігі ғимаратта 2026 жылы толық тұрғызып бітіреміз деп отыр. Сәулет өнері жалпы 18 мұнарадан тұрады. Оның ең биігі 170 метр болады деп күтілуде. Айта кетерлігі, шіркеу келуші қонақтардың қаржысына салынып жатыр. Шалыс естімедіңіз. Жылына орта есеппен 25 миллион турист баратын бұл орында арнайы қаржы өткізу пункттері бар.